Қайырлы таң, телекөрермендер, қосындай арнасы Тобылтан бағдарламасы жұмысын әрі қарай сабақтайды. Және де алғаш лекте қонағымыз келіп жетті. Ендеше таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта ақын, жазушы, драматург, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қазақстанның құрметті журналисі Ақылбек Шайхметов ағамыз. Аға, қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Аллаға шүкір. Жалпы шығармашылығыңызда болып жатқан жағымды жаңалықтармен бөлісе отырсаңыз, қандай туындыларыңыз жарыққа шығып жатыр, қандай жаңалықтарыңыз бар? Енді ең алдымен мына жаңа жыл басталғалы жатыр ғой қазір. Наурыз айы кірді, келе жатқан наурыздағы шыққан жылы жылбасы құтты болсын деген біледі барлық көрермендерге. Енді өткен жылдың аяғында, осы желтоқсан айында мен жаңа кітабым жарық көрген. «Сенім» деп аталады. Бұл мәдениет министрлігінің арнаулы бағдарламасы бойынша 5000 дана таралыммен жарық көрді. Барлық кітапханаларға таратылды. Көзқарақты оқырман оқимын деген болса, біздің облыстық қалалық кітапханалардан бұл кітапты тауып алып, танысуларына болады. Енді облыстық кітапхананың қызметкерлерінің жаңағы ынтасымен ертең 4 наурыз күні түстен кейін сағат 3-те Лев Толстой атындағы облыстық кітапханада осы «Сенім» деп аталатын кітабының тұсаукесері өтеді. Соған қолдары тиген жаңағы оқырмандар табылып жатса, келулеріне, тыңдауларына болады. Мен енді бұл кітаптан бірнеше өлеңімді оқып берейін ең алдымен. Оқырман таныс болу үшін. Бұл жалғанның сайраны мен ойранын көрудей ақ көрді қазақ, қой жаным өз үйінде шайқап ішкен шалабын қонағына ұсынатын айранын дағдыр басқа не салса да көнетін, өтірікке, өсекке де сенетін, өз үйінде бұламық жеп отырып қонағына қойын сойып беретін. Қадірлеген әр руы батырын, арба менде қоян қуған ақырын, өзге тілді түгел біліп алам деп ана тілден қалғандар бар мақұрым. Діні басқа, тілі басқа болса да, қойындасқан жат бауырды жар санап, аярларды асыраған арланбай, елдестерім, жерлестерім қаншама. Мансап құмар, атақ құмар, жел өкпе, мақтанғанда сыймай кеткен шелекке, өнерінде мал табуға жұмсаған қазағыма айта берсем көп өкпе. Көріп қалдым көне күннің жұрнағын, жөргегімнен бесік жырын тыңдадым, өркен жайған бүкіл әлем жұртына бермеймін мен сол қазақтың тырнағын. Жалпы бұл кітаптың «Сенім» деп аталуы, бұл негізінде туған жерге деген сенім, біздің тәуелсіздік күнімізге деген сенім, еліміздің болашағына деген сенім, сүйген жарына, өзінің отбасына, жолдас жораға, құрдас құрбасқа деген сенім. Бір сөзбен айтқанда, 5 бөлімнен тұратын бұл кітапта біздің елге деген кәдімгі сенім, сол сенім туралы мен жүрек жарды жырларым жинақталған. Тағы да бір өлең оқиын. Туған елде кезімнен есім кірген, көбейіп тұр қайраткер төсінгерген, жамандарды күйлеткен мына заман, жақсыларды тырдай ғып шешіндірген, сабылдырып жүргенде тірлік қамы, қиын екен, тазаға кір жұққаны, бір ұяда болдық деп мақтанған бар, сырты бүтін шіріген жұмыртқаны, қу бастан да жұңғырқы пайда тапқан, ішкені мен жегенін қылған мақтан, шаптым дейді біреулер аламанда, оздым дейді кейінгі оншақтаттан. Қысты мақтап кеткендей, жазды білмей, гүл жоқ жерде арам шөп көзгелердей, шалшықтағы үйректі жырғылады, қаңқылдаған көктегі қазды көрмей. Айтсам дебем, ешкімді ренжітпей, май шығып тұрған мен суы кеппей, ерге желі секілді сол кісілер биік жерге тұратын қолы жетпей. Әрине, бұл кітапта енді бірыңғай жаңағы пафосқа мадақ қарылған жырлар емес. Бұнда бірінші бөлімінде «Жерімнің аты, елімнің хаты» деген біздің туған жерге байланысты. Мына Қарабалық атауы, Қостанай, Сарыбай, тағы басқа жер атауларына байланысты жазылған өлеңдер бар. Одан кейін ұлтымыздың қайраткерлері өзіміздің мақтан ететін Ыбырай Алтынсарин мен Шоқан Уәлихановтан бастап Ахмет Байтұрсынов, Мұстапа Шоғай тағы басқа қайраткерлер туралы жырлар екінші бөлімде топтастырылған. Бірақ бұл кітаптың негізгі өзегін құрайтын әрине бұл қазіргі өмір туралы, мына жүректегі сезім туралы философиялық жаңағы пәлсапалық жырлар. Қан қысымы көтерілген әлемде көбейгенде еріккенмен желіккен атымтайдай жомарттары бар елде шығайбайлар қаптап кетті неліктен. Күй кеткен соң адам азып жер тозып, бірақ күнде кедейленіп жұртым бай, құлагерден батыр аштына тозып, бір ауданға әкім болды мырқым бай.
қысазайды, жазды жайын қысқандар, ан мен құста таусылған ба жұртаулар, ертөстікті алдап жүрсе мұстандар, алпамысты менсінбеді ұлтандар, ақылдыға жол бермеді ақымақ, бойшандарды жек көреді қортықтар, кімнің қашан сүрінгенін бақылап, жайлорынды жағалайды жантықтар, ғашықтарға бекежандар бөгет боп, құда болып, қарабай мен сарбай, біреу жүрсе қарғылейтін жетектеп, ауыз суға қалды біреу жармай. Тоқал ескі, сұрап жүрсе бассауға, қасқыр бағып маңыраған қойларды. Тауық қора, жем салатын астауда түркілерді мен шығын айналды. Төрге шығып, бәшәйлер мен бақайлар, піскен етке қолы жетпей бармақтар, жуастарды жүнді түтсе ноқайлар, тас нөрге домалатты жармақтар. Атанғандар байғыс елдің султаны үйлерінде үй тұстады қабаған, таусылмайды жауыздардың ұрпағы, абайдырып абырайды сабаған. Көзбен көріп, естіген соң құлақпен, айтпаса да түсінесіз барынсыз, әй білмеймін, жақсы көрем бірақ мен кітаптағы құнанбайды жағымсыз. Ергі жейлі тамағын жеп алыптың, манайында жүрген жандар патшаның, арзан сөзбен көзін байлап халықтың, қайталайды өтірігін тасшаның. Жоғын жоқтап, сөзін сөйлер, құлғымның үй ішіне тығылғанда ұры кей. Күрке тауық орнын басы бұлбұлдың, күн астында жабырқайды күні кей. Өткенске жүргендер аз өкініп, пысқырмайды айтылса да не бірсін. Шариғатқа жүрген жандар түкіріп, пайғамбардың хадистерін не қылсын. Жас ұрпақтың оты бар ма көзінде, жан жағына бажайлап бір қарандар. Әлихан мен Ахметтің сөзінде құлағында қыстырмайды надандар. Жүрсем дағы қандай жерде қай елде, Құдайым-ай, жақсы адамға жолықтыр. Қан қысымы көтерілген әлемде жер жүрегі әлі бірақ соғып тұр. Тамаша. Аға, жалпы осы кітабымызда қанша жылдық еңбегіңіздің, жалпы қанша өлең жолдары енді барлық туындыларыңыз осы бір шағын ғана кітаптың ішінен сыйғыза алдыңыз ба? Бұл енді бұдан 4-5 жыл бұрын мен Алматыдағы жаңағы үлкен бір баспадан қазұрт деп аталатын, көлемі 20 баспа табақ сөз деп аталатын жинағым жарық көрген болатын. Жалпы мен өлеңдерім өзі жанр жағынан өзі неге бөлінеді, поэмалар, балладалар және лирикалық өлеңдер болды. Сол тұрғыдан келгенде бұл алғашқы кітапқа мен рубайларым, жаңағы сегіз аяқтарым, жаңағы қысқа өлеңдерім кірген болса, балладалар мен поэмаларым әлі кезек күтіп жатыр. Ал енді бұл кітап сол кітапқа енбей қалған, негізінде 20 баспаққа сыймай қалған, бұның да көлемі 25 баспа табаққа жақын. Үлкен көлемді кітап өлеңдер енген. Былайша айтқанда сенім сол сөз деген кітаптың жалғасы деп айтуға болады. Енді мен оны бір шектеулі бір мерзіммен белгілеген жоқпын, пәлен жыл түген жыл жазылған деген. Жалпы мен қазір енді 55 жыл бойы өлең жазып келе жатқан болсам, бұл сол кейінгі 30 жылдың ішінде жазылған өлеңдер. Әрине олардың біразы кезінде Қазақ әдебиеті газетінде, қазіргі Жас Алаш газетінде, Жұлдыз журналында, тағы басқа мерзімді басылымдардың бетінде жарық көрген жырлар. Сол жырларын мен басын қосып, жаңағы бірнеше бөлімге топтап ұсынған болатынмын. Бұл 5 бөлімнен құралатын сенім деп аталатын жинақ. Әрине бұл жинақтың шыққанына мен өте қатты қуаныштымын, бірақ бір өкінішім де бар. Өйткені қазіргі мына полиграфия дейді ғой, баспаханасы дамыған заманда үлкеніміз бар, жасымыз бар, жасамысымыз бар. Бұл кітапты оқу мына үлкен кісілерге өте қиындау. Өйткені мына әріптер өте ұсақ берілген. Былайша айтқан кезде баспахана ойлаған болу керек, неғұрлым мазмұнға сәйкес, неғұрлым көбірек өлеңдерді қамтиып, мәтінді, тексті молырақ берейік деп. Ол ниеттеріне рахмет, әрине құвағы, бірақ жаңағы беттерді ашқан кезде мұны жаңағы үлкен кісілерге көзілдірікпен оқымаса, оқуға әріптер өте ұсақ берілген. Мына кітап алдыңызда жатыр ғой, қарап көрулеріңізге болады. Иә, сол жағынан бұл кітаптың енді кемшілігі мен жетістігін сіз қатар атап өтуге болады. Жалпы бұл жерде туған елге, туған жерге де барлық мына жерде қарап отырсам, мінекей қыз бел дейді, қарабау қалғандарына арналған тамаша өлең жолдары бар екен. Бұл жерде өзіңіз жаңағыны айтқанда тек қана мақтау жақтау емес, сонымен қатар сыни пікірдегі де өлең шумақтарыңыз жарияланған солай ғой? Әрине. Енді жалпы мен бұл кітаптан жаңа біраз өлеңдерімді оқып бердім, бұл кітапқа енген. Бірақ әлі де сиясы келіп бүгін өлеңдерімді әдетте мені мына облыстық телерадиоға ұжымына көптен көп алғысымды білдіргім келеді. Мен қандай да бір жаңалығым болса, мен шақырып ылғи бөлісіп отырады. Сондықтан мына әлі сиясы кеппеген, мына өзімнің мына қойын кітапшама жазылған кітаптан тағы бір өлеңімді оқып берейін. Әрине. Қастасқан дұшпан дәстүрді құртып,
мүлкімді тонап, жағамды жыртып, жасады зорлық, көрсетті қорлық, тастады менің тілімді қырқып. Құрсауын салып, жаттынды танып, жауыздық кейпін көрсетті анық, асымды ішіп, ыдысты тепті, амалын таппай қиналды қалып. Құл болдық насқа, қор болдық жатқа, малшындық суға, шарпылдық отқа, аяққа тұсау қолыма кісен, мойынға ноқта салынған жоқ па. Қалса да артта, қорғансыз күнім, тамағым кеуіп, шықпады үнім, арамыза залым, арадан шыққан дұшпанның ісін жалғайды бүгін. Үстімнен тұрса, қара бұлт төніп, болады қалай сенімім берік, өзіммен жүрген сырымды білген, өзімді жатса өзекке теуіп. Залы жұрттың сабыры мәлім, ашиды жаным, қайнайды қаным, атылып сыртқа шығады бір күн, сақталса бойда намыс пен арым. Өтер де кетер, осы бір жалған, ғұмыр бер маған, қуат бер Аллам, жанарсын қоғам, түзелсін заман, көруге жассын сол күнді маған. Рахмет, енді мына жақында ғана өзі естіп атқан боларсыздар, біздің жерлесіміз өзі мына Жангелдин ауданында туып өскен Дулат Ағаділ деген бауырымыз өмірден өтіп кетті. Оған енді мына биліктегілердің әрине қорлық зорлық өтті. Бұл туралы мына біздің ғаламтор қазір шулап жатыр. Осыған байланысты мен де қарап отыра алмадым. Бұл ажалда тосыннан келген, қыршыннан қиылған қыршын ажалы маған қатты әсер етті, жүрегімді ауыртты. Соған байланысты жазылған бір өлеңді оқып берейін. Ақпан айы ағыл-тегіл жылап тұр. Айтылмаған жауабы да сұрақ тұр. Көк аспанда күн күркірі жоқ бірақ құлақ тұр. Жас тоқалдар оранғанда бүлдеге, жап-жас қыршын қаза тапты түрмеде. Запыранға ішін толып бара ма, үндеме. Жұмыс таппай талай боздап жүрғанғып, алыналар тайрандап жүр кімдандып, бауыздарда тұяқ серпіп қайтесін еркек тоқты құрбандып. Кеше бүгін қанша залым салдылан, оянды ма қандастарым қалғыған, құлақ тоссан мешіттегі молдаға, ол дүниеде рақат тосар алдынан. Жал жая жеп, құс төсекте жататын, бұл дүниенің залым көрсін рақатын, азып тозған кен даланың дағдыры сенің ғана қабырғана бататын. Бізден кейін топан болса бәрібір деп ойлайды, қарау кісі жанығыр, қараңғыда жүрген адам білмейді бұл дүниенің сүттей аппақ жарығын. Бірде жетіп, бірде жетпей күнбе күн өтіп жатыр аққан судай күндерім, келешекке үміт артқан алайда сенімімнің бар жоғын да білмедім. Міне әрине кейде сол жаңағы жақсы сенімге селкеу түсіретін жайлар да болады. Сондықтан мен өзімнің ана көңілдегі ойларымды сіздермен бөлісіп отырмын. Жалпы белгілі бір тақырып аясында сіз үшін өлең жазу я болмаса қаламды ұстап ақ қағазға жазу қаншалықты қиындыққа соғады, я болмаса белгілі бір тұрғыда сізге шабыт керек пе, әлде қазіргі заманда болып жатқан дүниелерді осы өлең жолдармен жеткізуге тырысасыз ба? Енді кезінде Расул Ғамзатов мына Дағыстанның көрнекті ақыны, есімі бүкіл әлемге танылған, сол қазақ тілінде Жарық жұлдыздар деген кітабы жарық көрген болатын. Сонда Сағи Жембаевтың аударған бір шумақ өлені бар. Сонда сол кісі Расул айтады: жердің беті көк шалынға тұнады ау, көк нөсерін құйып құйып өткенде, сөздің небір асылдары туады ау, ақын көзі жасқа толып кеткенде дейді. Жалпы өлең не қатты қуанғанда, не қатты қапаланғанда туады. Былайша айтқан кезде әрине ол қуаныш пен жаңағы жұбанышта ғана емес, бір қайғы қасіретте ғана емес, басқа жағдайларда өлеңдер жазылуы мүмкін, арнау өлеңдер болуы мүмкін, мақтау өлеңдер болуы мүмкін. Бірақ бұл өлеңдердің көпшілігі ұйқасы қарқаққа құрылғанымен жүректен шығатын, жүректен шықпаса жаңағы жүрекке жететін, шымырлатып ғана бойды қуалайтын, абай айтқан өлең сөзінің сарасы, әлгі сөз патшасы дейтіндей өлең шумақтары бола бермейді. Сондықтан да нағыз өлең қиналғанда туады, жүректен туады, қуанғанда туады, қуанғанда да ол жүректен туады. Жалпы артқан сенім, дәл осы сенім кітабында 100% орындалды ма? Өзіңіздің бір ойлағаныңыз іске асты. Енді оны 100% орындалды деп айту қиын шығар, бірақ ең бастысы қазір цензура жоқ, былайша айтқанда. Бұдан бұрын шыққан кешегі Кеңес одағы, Кеңес империясының тұсында бізді жаңа шығатын кітаптарымызды бағдарламасын алдын ала қарап, Москвадан бекітіп, солар қол қойып, одан кейін редакторлар цензура бар, бәрі шүйіліп қарап, өлеңдерімізді қысқартып тастап отыратын. Көптеген өлеңдеріміз, әсіресе саяси тақырыпқа арналған өлеңдерімізді міндетті түрде бұлар сызылып барады. Қазір енді мына кітапқа байланысты айтсам, мысалы үшін менде ондай жағдай болған жоқ. Былайша айтқан кезде мен өзім қалай дайындадым, электронды вариантын сол қалпында жарық көрді.
былайша айтқан кезде, егер бұл кітаптың қандай да бір кемшілігі болса да, жетістігі болса да, оған тек мен өзім ғана кінәлімін, және егер жетістігі болса, өзім ғана мақтана аламын, кемшілігі болса, өзім ғана ренжи аламын. Өзім ренжімесем, баспаға, немесе жаңағы редакторларға ренжитін жөнім жоқ. Сол тұрғыдан келгенде, бұл да бір тәуелсіздіктің жемісі деп ойлаймын. Жалпы өзіңіздің өлең жолдарыңыз қаншалықты осы өзіңіз айтқан жаңа редакторлық жұмыстан цензурадан өзіңіз өткізесіз? Енді оны мына біздің Қадыр Мырзалиев деген мен өзім үлгі тұтатын ақын ағам бар болатын. Сол кісінің бір өлеңі бар. Мысалы, биде ақындар деген. Сонда айтады ол кісі: ақын деп біздер айтамыз, адамды от боп маздаған, ақынға керек ақылы көп, аздаған дейді. Содан кейін осы өлеңді өзінің таңдамалы жырларын жинағанда Қадыр Мырзалиев көзі тірісінде жаңағы өзгертті, бір жолын өзгертті, жындылық деген сөзді, асаулық деп өзгертті. Ақын деп біздер айтамыз, адамды от боп маздаған, ақынға керек ақылы көп, асаулық керек аздаған деп. Сол сияқты мен де кейбір жазған өлеңдерімде, сиясы кетпей жазған өлеңдерімде өзім біраз уақыт тартпаға салып қойып, артынан қайта қарап, қайта жөндейтін, кейбір жолдарын ауыстыратын, өзім редакциялайтын жолдар болады. Көп жағдайда біздің мына әріптестеріміз іштен шыққан шұбар жылан деп бір жазылып қалды ма, ауыздан шыққан сөзді қайтадан жөндемейді. Шын мәнінде әрине өзінің жазған жырларынды қанша жаңағы шедевр болса да оны қайтадан бір сүзгіден өткізіп, електен өткізіп қайта қараудың зияны жоқ. Мысалы сол Қадыр Мырзалиевтің ана тілі туралы атақты өлеңі бар, барлық кәдімгі біздің мектеп оқушылары шығармада пайдаланатын. Ана тілін арым бұл, ұятым болып тұрып етте, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте дейді. Ана тілін арым бұл деген, ұятым болып тұрып етте деген сөздер бұлар әрине қанат сөз сияқты фразеологиялық сөз тіркестеріне айналып кетті. Ал енді келесі жылдарға назар салайықшы. Өзге тілдің бәрін біл дейді. Өзге тілдің бәрін біл деген полиглот бол деген сөз ғой. Өзге тілдің бәрін білу мүмкін емес. Қазір біз өзі өзің мемлекет тілді меңгеріп алып, оған қосымша орыс тілі мен ағылшын тілін меңгерсек те жетіп жатыр. Әрине, жастайынан жеті жұрттың тілін білген Шоқан сияқты полиглоттар болған, бірақ олар өте аз болған жаңағы. Сондықтан да жаңағы Қадыр Мырзалиев көзі тірі болса, қазір сол өлеңді ол жөндіреді деп ойлаймын. Қалай деп жөндіреді? Мысалы, ана тілін арым бұл, ұятым болып тұрып етте, өз тіліңді жақсы біл, өзге тілді құрмет дедім. Бізде керісінше қазір өзге тілге деген құрмет. Кешегі мына Дұңғандар оқиғасына назар салыңыз, мысалы үшін. Дұңғандар мемлекет тілді менсінбей орыс тілінде сөйлейді. Немесе Қытайға жақын Дұңған тілінде Қытай тілінде сөйлейді. Ал енді қазір көкжиекшеден қарап отырсақ, қазақ тілінде сөйлеп жатқан жаңағы Дұңған ақсақалдарында, жастарында мен мүлде көрмедім десем де болады. Бұл өзге ұлт өкілдерінің де біздің тілге деген құрметін біз талап етуіміз керек. Кеше жаңағы Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі олармен кездескен кезде бірінші қойған басты талабы осындай. Сол тұрғыдан келген кезде біз де әрине өзіміздің өлеңімізге, өзіміздің шығармамызға түзету енгізуіміз керек. Егер біз енгізбесек, келесі заман, келер ұрпақ түзету бәрібір енгізеді. Ақылбек аға, уақыт өтіп жатыр, зымырап жатыр, өмір де өтеді кетеді, өлең жолдарыңыз міндетті түрде тарихта қалады деген ойдамын. Жалпы шәкірт тәрбиелеу ойда бар ма, я болмаса қолға алдыңыз ба осы тұрғысынан? Қаншалықты жастармен жиі жұмыс жасайсыз? Мүмкін өлеңді алып келіп сізге бір белгілі бір тұрғыда ой пікірін білгісі? Енді мен университетте сабақ беремін, кейінгі келіп отырып өлеңдерін көрсететін жастар бар. Олардың бәрінің атын атап түсіндірмей ақ қояйын. Ең бастысы бұдан бірнеше жыл бұрын, осы екі жыл өткен шығар, біздің жаңағы не деген Жыр Маржаны деген атпен 10 томдық қазақ поэзиясының антологиясы жарық көрді. Сол антологияның алдында Дән Дария деген біздің Қостанайдың жас жаңағы ақындарының өлеңдері жарық көрді. Сол өлеңдердің бәрін топтап алғы сөз жазып мен ұсынған болатынмын. Оның ішінде біздің мына Нұрқанат Құлабаевтың, өмірден өтіп кеткен Тұрсынмамет Бұқабаевтың, біздің арамызда жүрген Абылай Маудановтың өлеңдері енді. Осы үш автордың өлеңдері сол қазақ поэзиясының антологиясына да енді. Оның сыртында мына Үркер деген журнал бар, оның алдында Жалын деген журнал шығып тұрды. Қазақстан Пионерінен газет болған, қазір Ұлан деген атпен шығатын. Сол газеттерге мен талапкер жастардың тырнақалды өлеңдерін топтап жаңағы Үркер журналына ұсынған болатынмын. Олар да кезінде жарық көрді. Енді олардың бәрін атын атамай ақ қояйын, жалпы өлеңдерін көрсетіп ақылдасып келіп тұратын жастар бар. Яғни келешекте де ондай жаңағы өлең жазамын, ақылдасам, жаңағы өлеңімді сынатамын деген жастар болса, біздің есігіміз ашық. Жастар қаншалықты сынды қабылдай алады? Енді ол жастар сынды жастарға емес, үлкендеріне сынды қабылдау өте ауыр. Мақтау бізге майдай жағады, кім болсын жаңағы, жасқа да жасамысқа да. Сын деген нәрсені оны түсінігі бар адам ғана қабылдай алады. Ал негізінде өзің, мысалы үшін, қалай деп айтсақ екен, мына
аспандағы ай туралы жазған менің бір өленім бар. Ғашығын суреттейді үзілдіріп, әсембіп көрінеме қызы құрығыр. Ақындар айдыдағы сұлу дейді, шындығында ай деген бұжыр-бұжыр деген. Алтын айым, аспандағы айым деп жақтан біз ғой. Сол сияқты. Ал енді соны мен мінекі көріп тұрған нәрсемін жазым, оны суреттеп жазым деген, әр күнгі өзін ішіндегі жан дүниесі ыстық болып көрінеді жаңағы. Сондықтан ең алдымен айтылған сынды мойындайтын ақынның ғана келешегі бар деп ойлаймын. Тамаша. Осы жерде аға әңгімемізді үзетірейік. Дәл қазір әріптестерімізге кезек берейік, одан кейін сабақтайтын боламыз. Қадірлі телекөрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Дәл қазір сіздер үшін әріптестеріміз дайындаған айдарға кезек берейік. Слово 22. Думаю, кого среди людей сегодня я мог бы любить или уважать? Уважал бы Бая, да нет нынче такого, если и есть, он не хозяин своей воли и своего богатства. Враждуя с одними, из осторожности раздает ско другим. Оказываясь в итоге обязанным доброй сотни людей. Думает, оказал милость, откликнувшись на их покорные просьбы. По глупости своей так думает. Он сам находится в зависимости от них, ни щедрым, ни милосердным его не назвать. На родной земле со своим народом бьется, добром ссорит, распинаясь перед недостойными. Там, где бая не находят между собой согласия, плодятся всякого рода проходимцы, стращают их и живут за их счет. Стал бы уважать мырзу, но не встретить в наши дни истинно щедрых, а тех, кто бестолку раздает скот направо и налево, больше, чем собак. Одни раздают скот добровольно, желая сыскать выгоду, другие по неволе. Иной так суетится, стараясь мырзой прослыть, будто приложили ему в одно место просоленную кошму. Да только чаще всего тоже оказывается жертвой лиходеев. Уважал бы волосного ебия, однако нет в степи божеского управы и суда. Власть, заслуженная низкопоклонством или купленная за деньги, немногого стоит. Хотел бы уважать сильного, но вижу, все у нас крепки на худое дело. Готовых на добрые дела не сыскать. Найти бы человека умного и ему оказать почести, но не человека, чей бы ум был вскор в служении делу совести и справедливости, а на хитрость и вероломство всякий гораст. Уважал бы убогого и нищего, но ведь и его не сочтешь безгрешным. Не смотри, что на лежащего верблюда не может сесть. Будь у него сила, найдется и сноровка прихватить для себя что-нибудь тишком. Остался кто? Хитрец да ухват. Этих нам не унять, пока они других не разорят и по миру не пустят. И что же, кого нам любить, за кого молиться, смердящие волосные бии не в счет. Остается тот тихий бай, живущий по причине своей кротости согласно пословице. Коли ищешь достатка, избегай раздоров. Этот у всех в немилости, хотя и раздает одну половину своего богатства, а другую половину чтится уберечь от вора и насильника. Делать нечего, его нам жалеть, за него молиться. Никого другого я не нашел. Әрі қарай сабақтаймыз. Бүгін бізде ақын жазушы Ақылбек Шайхмет ағамыз қонақта. Аға, тағы да бір өлеңіңізге кезек берсек. Енді мына қазір ғана сіздер мына жарнамада ұлы Абайды насихаттап жатсыңдар. Абайдың биыл енді үлкен ұлы тойы ғой. Соған байланысты жазылған бір өлеңді оқып берейін. Бұл Абай өлеңдерінен әсерімен жазылды деп айтуға болады. Таяқ жеген жақыннан ұлы Абайда, сөз естіген туыстан Ыбырайда, ойлағаны қазақтың қулы қайла, аңқау болды, алдандық сұмырайға, Махамбеттің жекжаты басын алған, өткеннен үлгіме осы қалған, күні бүгін залымдар, зымияндар, тұрған сынды жақсыны тосып алдан, тауықтары табылар асы өптін, жалғасатын түрі бар қасіреттін, Жүсіпбекті жаламмен ұстатқан кім, аяғынан қапқан кім Ахметтін. Заман бүгін кетсе де көшілгері, неге олардың белгісіз есімдері? Алған айтқан, оқ атқан, ант атқандар, ұмытылмас зұлмат ел есіндегі. Көзін төмен, түсірсе қоян жүрек,
уақытты орнына қояды кеп, қатал қыс бар, алдында дегенде ақ, 1990 желі де соғады деп, күнде туар құтылар өктемдіктен, жазда келер, сағынтып көптен күткен. Соның бәрін білсем де, неге-неге кет алмаймын ұлтымды жек көріп мен. Жаны қала бағыбанның еккен гүлі, жайқалық өсетіні бет белгілі, әлде күтім жоқтықтан болды мекен, арам шөптің көбейіп кеткендігі. Шан тозаннан арылар менің елім, езжіреймін, елім деп егілемін, жақсылықтың жемісін теріп жеймін, тікен болып кетсе де төңірегім. Тамаша. Келгеніңізге рахмет аға. Тобылтан қолтаңба кітапшасын сізге ұсынамыз. Сонымен қатар телекөрермендерімізге таңғы тілегіңіз болса. Рахмет. Күніміз жарық болсын. Келешекте жаңағы дастарханымыз жаңағы қарық болсын. Оқырмандар ұлы абайды танып білсін. Тамаша. Келгеніңізге рахмет. Дәл осы сенім атты кітабыңыз әлі де болса алдағы уақытта басқа да жақсы туындыларыңыз жарыққа шығады деген ойдамыз. Өнеріңіз өрлей берсін. Рахмет келгеніңізге. Рахмет. Қадірлі телекөрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Бір минуттан кейін жүздесетін боламыз. Дәл қазір осы сәтті пайдалана отырып баршаларыңызды ертең облыстық кітапханаға шақырамыз. Келіңіздер, Ақылбек Шаяхмет ағамыздың сенім атты кітабының тұсаукесеріне шақырамыз. Тамашалаңыздар. 15:00 күтеміз. Біз де міндетті түрде барып атсалысатын боламыз. Ну а мы на этом не заканчиваем. Впереди еще много всего интересного. Оставайтесь на нашем канале. Жаңа күн бөлейді жаңа нұрға, от шағып жанарыма. Ризамын әр күніме, кеше мен бүгінге, ертеңім жаңа. Жаңа күндер өтуде қасқағымдай, балдәурен жас шағымдай. Қуаныш бақыт пенен, жарасып уақыт пенен, келемін алға. Hey, жаңа күн кел маған, өмір бер маған, күліп кел маған. Жаңа күн жаңа арманға, жаңа жауғаны қарға. Көктем гүлін ашқанға, әрбір ақтанға да біз асығайық. Қуанайық шаттанған жандарларға, аман есен тірлікке. Берекелі бірлікке, жақсылық жасауға біз асығайық. Hey! Жаңа күн кел маған, өмір бер маған, күліп кел маған. Жаңа күнде жанарсың қала мен дала. Жаңа күнде болайық сіз бен біз аман. Жаңа күн жасы бітті, жақсылыққа жалған. Жаңа күн жетелейді, жаңа бағыт пен жақсы бітті, жақсы
Продолжается наш эфир. Мы в хорошем настроении, делимся позитивом вместе с вами. Вот уже первый гость покинул нашу студию, а впереди еще даже не один блок. И мы надеемся, что вы останетесь с нами до конца эфира. Плюс ко всему, будете задавать вопросы нашим гостям. 543904, код города 8-742. Тікелей желі аясында қызмет етудеміз. 54-39-04, қалымызды қонда 8-714-2. Дәл осы байланыс телефондары арқыларымызға қоңыру шалып, таң көңілгенізді бөлісе аласыздар. Келіп жеткен меймандарымызға қояр сауалдарыңыз болса, марқабат қоңыру шалуларыңызға болады. Дәл қазір кезекті Семенге берейік, одан кейін келіп жететін студия қонақтарымен жақынырақ таныс болатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қайрат. Иә. Қалдырың қалай? Бастаймыз ба? Бастаймыз. Әндерімді менің тыңдадың. Өзің жайлы сезіндің, ойлайсың ба мені көзілмейдің жарымда. Жаралған жүрегім, үшін білемі, шықай бір тілегім, нәтіме. Күсім күйем, сүйсім сүйем, ләзет оландыңдасаң сен мені тағы да. Продолжается наш эфир, и вот уже второй гостевой блок появился в нашей студии. Итак, встречайте, Кайрат Бадыров, преподаватель физической культуры и спорта Кинео, организатор турнира «Кубок Жеонгер», посвященный памяти 135-летию Дулатова, тренер Кустанайской областной федерации национального вида спорта, ЖКПЖК и Объединенной федерации смешанного боевого единоборства ММА Кустанайской области. А также Мирамгали Акмалдинов, старший тренер Кустанайской области Федерации национального вида спорта ЖКПЖК и Объединенной федерации смешанного боевого единоборства ММА Кустанайской области. Доброе утро.
Здравствуйте. Рада вас приветствовать. Как настроение? Как проснулись? Все хорошо? Хорошо все. С какими новостями пожаловали в нашу студию? Ну, с новостями мы пожаловали такими. Недавно у нас прошел турнир. Назывался Кубок Жалангер, посвященный 135-летию мужика Подулатова. И получается, областной такой турнир мы его провели. И получается, вот совместно с Федерацией национального вида спорта ЖЕК-ПИЖЕК и Объединенной Федерацией смешанного боевого единоборства ММА. Какие были цели, задачи данного турнира? Цели, задачи данного турнира, вообще я скажу так, до этого я работал в образовании, и получилось так, что я сейчас работаю в КИНЭО, в университете, в Кустанайском инженерно-экономическом университете имени Дулатова. И когда я туда пришел работать, у нас так получилось там, что у меня уже за плечами имеется тренерский опыт, и решил там создать именно секцию. Секцию именно национального вида спорта ЖЕК-ПИЖЕК и ММА. Потому что все вы сейчас знаете, сейчас большое такое распространение, популяризация идет этой секции ММА, потому что у нас все ребята, кто занимается, они все выступают в октагоне. Октагон – это такая у нас клетка. И вот, получается, подошел с таким вопросом я об открытии секции к ректору КИНЭО, получается, к Баяндину Марату Асылбековичу. Он меня поддержал, дал добро, и вот мы открыли секцию, где у нас занимаются теперь дети. А вот подобные турниры, они вообще имеют место быть часто? Подобные турниры, они у нас, получается, именно посвящены 135-летию Дулатова, турнир прошел впервые, именно по ЖЕК-ПИЖЕКу. А вообще у нас турниры проходят каждый месяц. То есть какие-то поводы мы приурачиваем, да, к этому событию, и плюс ко всему дети показывают свое мастерство. Да, дети у нас тренируются, выступают и принимают опыт, обкатываются и растут дальше. Вообще, для того, чтобы заниматься этим видом спорта, какие необходимо иметь навыки, способности? Каждый ли может ребенок заниматься? Или это индивидуально все подбирается? Так, наверное, мировой вес, может. Ну, сама популярность смешанных единоборств в мире сейчас на высоком уровне. И Казахстан занимает не последнее место среди всех стран мира, развитых, где идет развитие этого вида спорта. Кустанайская область также является одним из лидеров по Казахстану. Особенно у нас сильна молодежная сборная. Последний чемпионат Казахстана принес нам 3 бронзовые медали. До этого у нас были и золотые, и серебряные медали. Как получается аналог смешанных единоборств, ЖЕК-ПИЖЕК был основан в Казахстане, потому что ЖЕК-ПИЖЕК – это сам, получается, историческое название. Если его в прямом смысле переводить, то это, получается, один на один. И имеет очень древние корни, когда два войска встречались, чтобы избежать больших потерь, гибели людей, выводили лучших бойцов с каждой стороны. И это называлось ЖЕК-ПИЖЕК – один на один. И это название, получается, было взято, ну, на этот вид спорта, вид Казахстана, ЖЕК-ПИЖЕК. И у нас, получается, и ЖЕК-ПИЖЕК, и смешанные единоборства ММА, две федерации. Особенно популяризация идет среди студентов, молодежи. А насколько опасен этот вид спорта? Все виды спорта опасны. Здесь основную роль все-таки играет то, что здесь есть и ударная техника, и борцовская техника. Поэтому локализованных травм у нас в разы меньше, чем, например, тех же видов спорта, как борьба или бокс. В основном у нас занимаются ребята, которые пришли вот именно с этих видов спорта. Но по травмоопасности, я думаю, мы все-таки меньше, чем. Хотя многие думают, что у нас больше травм. Конечно, само название уже пугает, мне кажется. А вот нужна ли какая-то подготовка, имею в виду, вот для того, чтобы заниматься айкидо, нужно пройти карате, тэквондо, бокс немножечко, и только потом к этому прийти. Вот здесь нулевая подготовка должна быть, или какая-то база, как это все происходит? Ну, если говорить о прошедшем времени, то в основном приходили в смешанные единоборства базовые борцы.
ударников было меньше, но сейчас получается уже новое поколение молодое, оно уже сейчас уже занимается изначально смешанными единоборствами. Поэтому базовые какие-нибудь навыки, конечно, нужны, физическая подготовка нужна. Ну, все это дается на начальной подготовке, когда спортсмена мы готовим. У нас дети, получается, из 6 и 7 лет участвуют в соревнованиях. Угу. Более облегченной форме. Амуниции, экипированы. Сейчас какие ближайшие события нас ожидают? Какие-то соревнования, кубки, турниры? Пожалуй, я скажу, да? Давайте. У нас вот недавно прошел в городе Алматы чемпионат Казахстана среди взрослых. Я когда это говорил, что 3 бронзовые медали у нас есть в копилке. Это, думаю, хороший показатель для начала этого года, учебного, соревновательного года. В ближайшее время, 22 марта, у нас будет также чемпионат Казахстана среди молодежи. Это юноши от 18 до 21 года. 9 апреля в городе Кустанай пройдет чемпионат Казахстана, также получается среди юниоров и молодежи. Вот сейчас пока обговариваем с местом проведения. Ну, для Кустаная это будет большое событие, потому что здесь провести такие турниры, это, я думаю, привлечение молодежи. Ну что ж, пожелаем вам удачи. Прямо сейчас ваши пожелания нашим зрителям. Смотрит весь Казахстан. Просим. Ну, пожелать хочу в первую очередь, чтобы все были здоровы, занимались спортом. Лучше, как говорится, лучше заняться сейчас, чем потом, когда вы начнете болеть или какие-нибудь дискомфорты в организме. Ну и единоборство. Как говорил Брюс Ли, основатель джит-кундо, что лучшие занятия для здоровья – это единоборство. Угу. Вот это хотел сказать. Угу. Спасибо. Ваше пожелание. Так, ну, в первую очередь хотелось бы сказать огромную благодарность всему тренерскому составу Кустанайской федерации национального вида спорта ЖКПЖК и ММА в лице, получается, Алиева Рауфа Мухтаровича. Это, получается, президент федерации. Также вот Мирамгали Ага, огромный рахмет всему нашему дружному коллективу, потому что, как говорится, за плечами имеется тоже тренерский опыт, но я все равно постоянно у них спрашиваю, учусь многому, где-то что-то какие-то делаю себе заметки, воплощаем эти заметки мы все, получается, в реальность. Хотелось бы сказать, приходите к нам заниматься, двери у нас для всех открыты, абсолютно для всех. У нас опытные, понимающие тренера, ждем всех желающих. Приходите, будьте с нами, будьте как мы, делайте как мы. И доброе утро всем. И доброе утро всем. Вам большое спасибо, что сегодня были вместе с нами. Удачи и до новых встреч. До свидания. Спасибо. Қадырлы телекөрермендер, арнамыздан алысыңыздар. Бір минуттан жүздесетін боламыз. Қазақтың бәрі әлі де алда. Впереди еще много всего интересного. Оставайтесь на нашем канале. Я не могу.
менен сезим бийде казагында ми берүн эч сабай берин беге таянбай токтама алга Арнамызға енді қосып жатқан көрермендерімізге таң нұрлы болсын дейміз. Қостанай арнасы тобыл таңбағдармасы жұмысын әрі қарай жалғайды. Үшіншілікте қонақтарымыз келіп жетті. Тобыл жеңіске бірге жетеміз. Ну что же, продолжается наш эфир, он прямой, и вы знаете, сегодня у нас специальные гости, которые обязательно подарят вам хорошее настроение. Мы всем желаем доброе утро. Сегодня у нас в гостях Нурбул Жумаскалиев, спортивный директор футбольного клуба «Тобыл», а также Роман Муртазаев, Руслан Валиулин и Тимирлан Ирланов, футболисты, все вместе футбольный клуб «Тобыл», наш любимый. Доброе утро! Рады вас приветствовать. Как вам проснуться с утра пораньше, прийти к нам в гости? Все довольны, счастливые? Улыбайтесь, да. Видимо, хорошее настроение. Друзья, ну вот новый сезон наступает уже у нас активно-активно. Как прошли тренировочные сборы, как все происходило? Много новичков в команде, хочется узнать, какие изменения в этом году. Ну, в принципе, в этом году у нас прошло два УТС. В принципе, я думаю, что команда в хорошем состоянии подошла к чемпионату. Сейчас уже осталось буквально несколько дней, 7 числа стартует чемпионат. И готовимся к нему. Угу.
в ожидании. В предвкушении, конечно. Но вот перед тем, как перейти к настоящему моменту, всегда хочется узнать историю успеха, скажем так, да, с чего все начиналось, какие были первые шаги, как вообще пришла любовь к футболу, ребят. От вас ждем интересных историй. Кто начнет? Ну, у меня, да. Я помню, как то, что я по детству всегда любил смотреть по телевизору футбол. Ну, в раннем возрасте, наверное, 5-6 лет уже как бы выходил на улицу после просмотра матча, и с ребятами уже начинали играть в футбол, как бы, и от этого у меня все пошло, поехало. Записался в академию детскую, меня приняли там, и постепенно уже работая, показывая себя, в дальнейшем уже попал в профессиональную команду и дальше пошло. Были ли какие-то кумиры, кто вас вдохновлял, может быть? Ну, раньше был это, наверное, бразильец Роналду, который во время как раз чемпионата мира 2002 года, когда они там играли. И вот с него, наверное, у меня и началась любовь к футболу. Угу. Ваша история? Чем была? Мен кішкентай кезінде сабаққа барар кезде досым болатын. Сол досым екеміз футболға барып, сол мені шақырды. Сол арқылы мен футболға барып, енді қазарға сөйтіп профессионалды уровеньде сөйтіп ойнап жүрмін. Қостанайға ауысып келдіңіз, иә? Ордабасы футбол клубына. Жалпы, қаншалықты осы тобыл футбол клубының ішінде дос таба білдіңіз, қаншалықты еніп кету сізге оңай болды? Енді біз сборныйда ойнағаннан кейін көп балалар танимын. Сол сборның арқасында жақсы адаптация өттім. Роман? Ну, у меня немножко история попроще. У нас во дворе много кто играли в футбол, но я поначалу не испытывал такой любви к большой футболу, потому что у меня семья почти все легкоатлеты, как бы семья спортивная, но у меня не было вначале тяги к спорту, и как бы у меня был друг во дворе, который был моим лучшим другом и одноклассником еще одновременно, он играл в футбол, и он меня как-то подстегнул очень сильно, сказал, что я мешок там и тому подобное, как бы я, чтобы доказать ему, что я справлюсь, как бы я начал играть и как бы вырос до того уровня, на котором я сейчас как бы нахожусь, как бы, и я думаю, что он очень сильно удивился этому всему. Как вообще проходят ваши будни, как строятся тренировки, что интересного происходит? Зрителю всегда интересно узнать то, что не видно глазу, скажем так. Все видят игру, все за вас болеют, а вот что до? Ну, у нас как бы обычный распорядок, как у любого человека. Приходим на базу, питаемся, общаемся и ждем тренировочного процесса. Дальше уже каждый разъезжается по домам и занимается своими делами, наверное, обычными. А вот сама тренировка как строится? Ну, в принципе, все зависит от дня, наверное. Какой день это, когда, ну, игра. И от этого тренерский штаб отталкивается и строит свою тренировку, какую нагрузку, ту или иную нагрузку, какую давать в определенный день. Иногда бывает одна, иногда две, да? Все как бы фиксируется. Иногда выше бывает нагрузка, иногда меньше, если ближе к игре. Ага. Какая атмосфера царит всегда в раздевалке, всегда хочется узнать, то есть как вы друг друга поддерживаете, есть ли какие-то ритуалы перед выходом на поле, что-то такое интересное? Ну, блин, мы вместе просто перед началом матча, можно сказать, из ритуалов собираемся, просто поддерживаем друг друга, чтобы не было никаких таких моментов, чтобы была поддержка в команде всегда перед началом игры. И особенно таких ритуалов, наверное, нету, скорее всего. А личные приметы? Вот ваши коллеги тоже с футбольного клуба Тобол говорили, что кто-то с правой ноги выходит на поле, кто-то с левой, что-то такое есть. Ну, у меня лично нет никаких примет. А у вас? Я все делаю против примет. Вы не верите, да? Да, и мне все равно, с какой ноги заходить. Я как бы верю в Бога, и по вере нельзя верить во все это дело. Да, я тоже так же. Темірлан Мұртаза, жалпы енді оңтүстіктен солтүстікке көшу қиындыққа соғады, ол климат жағынан болсын өте қатты әсер етеді. Біздің жақта енді суық, ал оңтүстік жақта футболды кішкене ертерек бастау болады, далада ойнау болады, жасыл алаңдарда. Қазір уақытта дәл осы ауа райын сіз қалай бағындырдың, жалпы тобыл футбол клубы сізді қалай қарсы алды? Да, тобыл клубы жақсы қарсы алды. Енді ауа райы жағынан иә, Шымкент өте ыстық. Енді мен ауысқан кезде білгем, что Қостанайда климат суық екен. Біліп тұрып ауыстым. Давайте сделаем небольшую паузу, посмотрим на экран, после чего продолжим нашу беседу. Оставайтесь на нашем канале.
төз тұлсым қобылыз. Ол болашаңыздан хабар беріп, өміріңізге ақпал етеді. Осынып отырған түс шөруіміз түске оның мән мағынасына, бейжай қарамайтын жандар үшін қызықты әрі пайдалы болмақ. Сырға неге түске кіреді? Сырға сізде шынайы, өмірде қатты қызықтыра алатын қандайда бір іс қимылды білдіреді. Алтын бағалы сырға сіздің кесіріңізден туындайтын қиындықтарға әкеліп соғады. Құлағыңыздағы гауһар тастар бір әшекей жақсы белгі. Жақын арада әріптестеріңіздің арасында жақсы беделге ие болып, мансап жолында табысқа жетесіз. Қолыңызда алтын сырға ұстап тұрсаңыз, өмірде бастаған әр ісіңіз сәтті жүреді. Бұл армандарыңызды іске асыратын ең қолайлы кез. Қыз бала түсінде алтын сырғаны көрсе, ғашығының адалдығынан күмәнданбаса болады. Сезімдері ешқашан өспей, махаббаттары мәңгі болады. Сырғаны табу, қуаныш пен табысқа, жоғалту сәтсіздікті білдіреді. Сырғаны сатып алатын болсаңыз, ата-ана мен достардың көңілін қалдырасыз. Түсіңізде сырғаны көрсеңіз, ұлдың дүниеге келуі, немесе қыз баланың тұрмысқа шығуының белгісі. Күміс сырға дүниеге қыздың келетінің белгісі. Меруерт сырға әсем әрі бақуатты өмірдің белгісі. Айна алдында әдемі сырға тағу әйелдер үшін жақсы белгі. Ол жақын арада махаббат туралы армандарының орындалатынын білдіреді. Продолжается наш эфир. Вот в этом году определенные изменения. Новый тренер с именем, все его знают. Многие обрадовались, болельщики, и писали об этом в комментариях в социальных сетях. Представьте, пожалуйста, новых игроков, какие-то ключевые моменты, может быть, изменения и тренера. Ну, прежде всего, это наш главный тренер, вы так подчеркнули, это Григорий Константинович. Думаю, что это опытный тренер, который много лет, много сезонов проработал в футбольном клубе «Астана». Также входил в тренерский штаб национальной сборной Казахстана. Имеет большой, на мой взгляд, опыт. Хотя на свой возраст, как для тренера, он считается молодым. Я думаю, что мы все надеемся, что у нас сообща все получится. И стремимся к этому. То, что касается новичков, это вот Роман Муртазаев, Тимирлан Ерланов. Еще есть ряд новичков. Это из ближнего зарубежья, из дальнего зарубежья. Если всех представлять, ну... Эфирного времени точно не хватит. Но в этом году еще подписывали собственными, да, воспитанниками. Да. Вот, тоже была такая интересная фишка, многие обрадовались, что тоже показатель того, что у нас футбол развивается, местный, и это очень хорошо. И вот, ребят, скажите, пожалуйста, вот когда вы выходите на стадион, и вот сейчас Тобл-арена, у нас очень много болельщиков, которые кричат: «Давайте вперед! Мы в вас верим, одна команда», действительно. Вот вы это слышите или вы просто на своей волне уже играете, для вас это работа, и это просто такой приятный атрибут, то, что со стороны прекрасные отзывы в вашу сторону? Нет, конечно, поддержка всегда чувствуется в любом матче домашнем, и это даже как бы нас очень сильно сплочает, наверное, как команду, и мотивирует, чтобы поблагодарить их за такую поддержку. Мы стараемся всегда хорошо играть, и очень приятно, когда нас поддерживают, поэтому это очень всегда чувствуется, поддержка у болельщиков. Ну, я могу сказать, что мы играем только для болельщиков, потому что если их не будет на стадионе, смысла играть вообще тогда нету футбол. И, конечно, самое главное – это радовать их, потому что они приходят, они хотят увидеть зрелище, чтобы голы были. Никто, думаю, не ходит на стадион, чтобы видеть, что футболисты не выкладываются, что голов нет. Поэтому, если они будут довольны, это для нас, ну, большая награда. Ну, там, кейлер, холда в эти манзды, зачем? Один, сидимся, там, кейлер, холда. Но сейчас для болельщиков очень много делается, да? Есть открытые тренировки, когда приглашаются, и можно видеть своими глазами. Опять же, после матча подходят с удовольствием, говорят какие-то слова, да, пожелания. И вы, опять же, вот принимаете участие в эфирах, на вас можно посмотреть, поглядеть, задать интересные вопросы, не так ли? Ну, да, безусловно. Я думаю, что и в практике, и в дальнейшем. Сейчас только недавно команда собралась в городе Кустанай после второго УТС. И в дальнейшем, я думаю, то, что когда... будет время, у ребят побольше, чемпионат начнется, ни таких больших пауз не будет. Я думаю, то, что мы постараемся почаще встречаться с болельщиками, можно так сказать, рекламировать футбольный клуб «Тобол», в целом спорт, футбол, чтобы он развивался и нравился болельщикам, привлекал детей. Это все-таки тоже своего рода социальный проект. Небольшая пауза и музыкальная композиция. Дәл қазір кезекті Асем әнге берейік, одан кейін жүздесетін боламыз.
сен қайғала, ең сұлуыз кімді сенсен, барып қара айнаға. Анталия, Анкар емес, Алматының бір бағы. Күтем сізді, күтем сізді, келіңізші жай ғана. Қалайын ба, қалмайын ба, жүрегімді сыздатпа. Барайын ба, бармайын ба, күтіп жүрген сол баққа. Жанып тұрып, жанбай қалған, бәлкім жолдыз шығарсыз. Қалу малын қанша десен, қалу мал жоқ біз жақта. Жағалауын қар көспейдің, жалаң аяқ кешіпен. Қуыршақты қолыңдары, әнге қосып өсіпен. Талай жігіт әнге қосқан, еркелетіп есімін. Музарт айтқан Фаридадан, Фариданың несіге. Музарт айтқан Фаридадан, Фариданың несіге. Ең көбіне жету сізге оңай ма? Сәби күннің құлағында қалған үні гитараң. Шашты гитарам, өмірге де, өлеңге де, өзіңізді әкелген. Әкеңіздің әндерінен көңіліме күй табам. Жігітсіз сауалған беттен, қайтпайтын бар намыса. Ел білетін Мұзарт лайым, Қазақстанда ұқса. Шешесіне қарап тұрып, қыз алушы бұл қазақ. Әкеміз бездертеп жүрген, бұл жігіттің барысы. Жағалауын қар көспейдің, жалаң аяқ кешіпен. Қуыршақты қолыңдағы, әнге қосып өсіпен. Талай жігіт әнге қосқан, еркелетіп есімін. Музарт айтқан Фаридадан, Фариданың несіген. Музарт айтқан Фаридадан, Фариданың несіген. Толқын соққан қар көспейдің, жағалауы қолмай ма? Солты сөкті теңіз жоқ деп. Жігіт мұнай ма, теңіз жақты өскен қыздың, терең болар жүреді. Жүрегімнің ең түбіне, жету сізге оңай ма? Жүрегімнің ең түбіне, жету сізге оңай ма? Тоже первая игра у нас не за горами. Давайте сообщим, где, когда, во сколько можно будет прийти и поддержать любимую команду. 7 марта в 17:00 в Тобол-арена состоится матч между Тоболом и Шахтером. Приглашаем всех любителей футбола, болельщиков. Надеемся на их поддержку, что они придут, поддержат свою команду, свой город. Билеты уже, наверное, в продаже, да? Или вот-вот начнется? Пока нету, вот сейчас, через пару дней вступит в продажу. Можно будет приобрести. Хорошо, но прямо сейчас ваши пожелания нашим зрителям. Мы ждем от вас добрых слов. Ну, хочется пожелать нашим зрителям, чтобы они всегда поддерживали нас, приходили почаще на стадионы, на наши игры. Мы будем всегда рады, чтобы они приходили. Будем стараться показывать для них красивый футбол, красивую игру. В главном результат, наверное, будем показывать, стараться. Ну и нам нужна их поддержка. Темирлан, таңғы тілегін. Жанкүйерлердің қолдауы өте қажет бізге. Жетінші наурыз күні өтетін ойынға бәрі жанкүйерлерді шақырамыз. Роман. Нашим зрителям удачи хочу пожелать. Здоровья побольше. Будем, да, радовать наших болельщиков, чтобы
показывать хороший футбол. Самый главный результат тоже, чтобы было, чтобы всего было понемножку, и, как говорится, и везде успех был. Нурбол Жумаскалиев, ваши утренние пожелания. Ждут все зрители. Утренние пожелания. Ну, прежде всего, хочется пожелать всем хорошего настроения, доброго утра. Приходите на футбол, мы будем рады, будем всех ждать. Вам большое спасибо, что сегодня были вместе с нами. Еще одна добрая традиция – это ваши автографы в нашу книгу «То болтаны». Вам удачного сезона. Я думаю, что мы еще не раз встретимся в течение него. Ну и всем хорошей игры, хорошего настроения. И каждое утро встречайтесь с нашим телеканалом. Спасибо. Продолжается наш эфир, и вот уже футболисты покидают территорию нашего телецентра. И вот, знаете, действительно, скоро первый матч, все в предвкушении. К тому же, один матч уже прошел, конечно, он не был связан с нашим родным клубом Тобол, но тем не менее на Тобол Арена, что, в принципе, как бы открыло, да, сезон этого года, и мы уже в предвкушении, какая же будет игра. Конечно, поддерживаем наших родных футболистов и желаем, безусловно, первой игры победной, чтобы все было хорошо, ну и так прошел весь сезон, естественно. Ну, а мы, в свою очередь, будем стараться радовать вас и периодически приглашать их делиться хорошими результатами. Әрине, спортта қашанда қолдау керек, спорт жайлы қашанда айту керек, себебі салауатты өмір салтын ұстану бұл әрбір азаматтың бір алдына қойған міндеті болу керек деп есептейміз. Футбол болсын, не болмаса бір жекпе-жек болсын, тағысын тағы басқа спорт түрлері болсын, әрқашанда шұғылданып жүргендерің үшін. Әрине, бір
Оларда тұрғаннан кейін тобыл командасына қолдау көрсету керек, себебі біз жеңіске үміттіміз. Әр жыл сайын дәл Қазақстанның үздік үш командасының тізіміне еніп жүрміз. Сол себептен де осы жылғы маусымда біздің құрама үшін жақсы болады деген ойдамыз. Келіңіздер, міндет түрде жанкер болыңыздар, қолдау көрсетейік, отандық футболды дамытуға өзіндік бір үлесімізді қосуға тырысайық. Барлықтарын шақырамыз 7 наурыз күні тобыл арена манежінде. Шақырамыз, келіңіздер, тамашалаңыздар. 15:00-де тобыл мен Шахтер арасындағы осы маусымның алғашқы ойыны өтеді. Сол себептен де өзіміздің жерлестерімізге қолдау көрсетейік. Жаңағына студияға келген қонақтарымыз да, футболшыларымыз да осы маусымға деген алға қойған мақсаттары нық екенін байқап білдік. Ендеше тек қана сәттілік тілейміз жігіттерге. Ну а что касается нашего эфира, то он продолжается. Прямо сейчас пора узнать, какие же интересные события будут ожидать нас сегодня в плане гороскопа. Внимание на экран. Овны, сегодня вы будете склонны все забывать. Тельцы, текущее задание вовсе не такое сложное, как вы себе его представили. Самый правильный путь – взяться за дело сразу, не раздумывая. Близнецы, позвольте начальству самому распоряжаться вашей профессиональной судьбой. Будьте уверены, сейчас ваши интересы совпадают. Раки. День связан с изучением общей картины. Чтобы начать понимать, что к чему, а погружаться в детали вы станете позже. В этот день лучше проявить терпение и изобразить равнодушие. Постарайтесь сохранять равновесие и в делах, и в отношениях. Девы, не стоит договариваться о чем-то с людьми, которые могут повлиять на решение важного вопроса. Результат может вас не удовлетворить. Весы, руководствуйтесь интуицией, и день окажется благоприятным для вас. Можно заняться фитнесом или йогой. Скорпионы, даже одним резким словом можно серьезно обидеть человека, который находится рядом. Будьте внимательны и следите за тем, что говорите. Стрельцы, вы будете вовлечены в какую-то интригу, но вам лучше не погружаться в нее слишком глубоко. Козероги, сегодня окружающие могут благотворно влиять на вас. Вы произведете хорошее впечатление и о вас еще долго будут говорить. Водолеям будет сложно определиться с предпочтениями, поэтому лучше доверить выбор кому-то другому. Рыбам, вам следует наконец воспользоваться рекомендацией друзей и обратиться к профессионалу, в услугах которого вы нуждаетесь. Продолжается наш эфир, и вот мы уже узнали гороскоп, что кого ждет, хотя говорят многие, что не верят, да, и не надо особо придавать значение этому, но, как видите, у нас в нашей передаче всегда гороскоп имеет позитивные свойства и предвещает какие-то положительные моменты, будь то на работе, в личной жизни, какие-то хобби, может быть, всегда все у нас идет под положительным углом, а значит, так оно и будет, главное в это верить и с утра обязательно улыбнуться себе, окружающим. Пожелать всем доброго утра. Но тогда непременно настроение вас не будет покидать целый день. Студия қонақтары келген кезде айтқан болатын, ешқандай жорамалға, ешқандай наным сенімге сенбейміз, өзіміздің кісімізге берікпіз деп. Дәл сол сияқты енді сену, сенбеу, я болмаса бір жорамалда әрқашанда қарап жүру, бақылап жүру күніміз осылай өтеді деген деп болжамдау кез келген адамға өзінің бір ой сана сезіміне берілген құрылғы ретінде пайдалануға беріледі. Сол себептен де оны сенсеңіздер де, сенбесеңіздер де өз еріктеріңізде, әрине, бірақ кез келген болжам болсын, кез келген жорамал болсын, оны бір жақсылыққа балау керек. Ең бастысы, барлығы да жақсы болады, барлығы орындалады, мен мақсатыма жетемін деген ой сана сезім болса, міндетті түрде соған қол жеткізе аласыздар деп ойлаймыз. Жалпы, қадірлі телекөрермендер, бізде әрбір таң сайын сіздерге көптеген жорамалдарды міндетті түрде ұсынуға тырысамыз. Сонымен қатар, таңғы жаттығудың пайдасы жайлы, жалпы келіп жететін студия қонақтарымен де жақынырақ таныстыруға, өңірімізде болып жатқан жағымды жаңалықтармен бөлісуге, кез келген сала жайлы сөз қозғауға дәл осы студия аясында тырысамыз, еңбектеніп бағудамыз, тікелей желіде қызмет етеміз. Арнамызға қоңырау шалсаңыздар болады, әлі де кеш емес, 54-39-04 желісі арқылы қоңырау шалсаңыздар, біз қуана қабылдайтын боламыз. Бүгін 3 наурыз күні туған күн иелерін құттықтаймыз десеңіздер де болады. Қоңырау шалыңыздар міндетті түрде. Прямо сейчас музыкальная композиция, оставайтесь на нашем канале. Thank you.
жандарға толы сақына тыныш тұруға болмайды жайғана таңда әуенді келіп жақында жаңа өнім таяпты өлеңім қоятты деденді қозғада қимылдат аяқты жағылған оттарай шашылған шоқтарай алаулаған алаңға керенді тоқтамай Продолжается наш эфир, и вот, знаете, всегда хочется сделать какое-то действие, особенно когда мало времени, максимально просто, легко и понятно. И вот многие из вас не подозревают, что обычно какие-то житейские моменты можно упростить. И причем при помощи не каких-то там замысловатых средств, а все то, что находится под рукой, всегда доступно и легко можно взять, но мы не знаем, как тот или иной предмет можно использовать. Так вот, у нас есть специальная рубрика, где мы узнаем, где, как, в каком количестве и что нужно смешать для того, чтобы получить хороший результат. Қадырлы телекөрермендер, қарапайым өмірде белгілі бір тарапта жұмысқа асығыс уақытында, я болмаса белгілі бір істі тезірек аяқтау үшін көптеген лайфхактар, демек пайдалы кеңестер жеткілікті. Дәл осы пайдалы кеңестердің топтамасын дәл қазір бірге тамашалай экранға назар аударайық, арнамыздан алыстамаңыздар. Доброе утро, дорогие телезрители, с вами рубрика «Лайфхак». Сегодня мы расскажем вам о 5 фотохитростях, которые помогут вам сделать крутые кадры. Поехали! Устали от типичных селфи? Сделайте фото радужным. Для этого вам понадобится диск и вспышка телефона. Ловим радужного зайчика. И вуаля, вот и результат.
Также крутой эффект поможет создать фольга, материал, к которому ее можно прикрепить, скотч или другой источник света. Берем необходимый размер фольги и мнем ее. После этого прикрепляем скотч к картону, например. А дальше дело за малым. Настроить свет, установить ваш фон фольгу и запечатлеть желаемый объект. Для красивой тени можно использовать сито, ватман, на котором будут вырезаны красивые узоры, ажурную ткань или жалюзи. Если любишь яркие цвета, тебе не обойтись без цветных фильтров. Уверена, у тебя найдется цветная обложка для учебников или тетради, или папка из пластика интересного цвета. Просто вырежь из этого кусочка необходимого размера и прикрепи к вспышке. Готово! Есть еще один простой способ сделать крутые кадры. Ищем фотографию, открываем картинку во весь экран на компьютере, и фон готов. Минус этого способа в том, что можно снимать лишь небольшие предметы. Наши советы подошли к концу. Благодаря им можно сделать аккаунт более интересным и особенным. Это была рубрика «Лайфхак». До новых встреч! Выпуски нашей передачи, в том числе и сегодняшние, вы сможете увидеть на официальном сайте kusnet.tv.kz в разделе «Архив». Ну и все самые яркие моменты, интересные материалы, фото, видео вы можете найти в наших социальных сетях, официальные аккаунты Facebook, Twitter, Instagram, ВКонтакте. Ну и плюс ко всему, сейчас еще мы выкладываем видео на нашем YouTube-телеканале, чтобы вам было удобно его найти, где бы вы ни находились, всегда сможете повторить понравившийся эпизод. И, в общем-то, просто если где-то далеко от родины вдруг оказались, оставаться с нами всегда на связи. 21-ші ғасыр жаңа технологиялардың ғасыры. Біз заманнан қалыс қалмауға тырысамыз. Бізді әлеуметтік желіде ғаламтор беттеріне көріп тамашалай аласыздар. Бар жоғы ресми парақша кірсеңіздер болғаны kusnet.tv.kz. Дәл сол жерде тобыл таң бағдарламасының онлайн режимде, яғни тікелей желі аясында, сонымен қатар мұрағат бөлімінен қайталау нұсқасын тамашалап көре аласыздар. Дәл сол жерден өздеріңіздің сүйікті бағдарламаларыңызды, жаңалықтар топтамасын көріп тамашалайтын боласыздар міндетті түрде. Әлеуметтік желіде де сіздермен бірге Facebook, ВКонтакте, Twitter, Instagram, дәл осы желілер аясында өздеріңіздің сауалдарыңызды, сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Біз міндетті түрде барлығын қарастырып, жауап беретін боламыз. Белгілі бір тақырып аясында өздеріңіздің ой-пікірлеріңізді білдіре аласыздар. Мынау бағдарлама аясында мынадай тақырып қозғалса екен, ұсыныстарыңыз болса, міндетті түрде жолдаңыздар. Біз барлығына қарап, жауап беруге тырысамыз. Әрқашан да біздің арнамен бір болыңыздар. Міндетті түрде дәл қазіргі уақытта сіздерге жеңілдетілген нұсқасы бар. YouTube платформасында да біздің арнамызда болып жатқан жаңалықтарды, болып жатқан бағдарламаларды көріп тамашалай аласыздар. С понедельника по пятницу с 7 до 9 утра в прямом эфире на телеканале Кустанай. Мы рады встречать каждое утро вместе с вами. В субботу часовой эфир наших коллег тоже вас будут приветствовать, делиться важной информацией и интересными гостями. Ну а в общем, всегда и везде включайте наш телеканал и в принципе все интересные телепроекты нашего телеканала. Әртесім айтқандай, дүйсен мен жұма күндері аралығында біз сіздер үшін тікелей желіде қызмет етеміз. Таңғы сағат 7:00-ден 9:00-ге 2 сағат көлемінде жалпы өңірімізде болып жатқан жағымды жаңалықтарды, әртүрлі саладағы жетістіктерді осы бағдарлама аясында сіздерге көрсетіп жеткізуге тырысамыз. Бірі енді танылса, бірі халыққа әлі де болса естімеген жандарымыз жеткілікті. Сол себептен барлығын қамтуға тырысамыз. Әрбір күн сайын сіздер үшін тікелей желіде қызмет етуге дайынбыз. Сенбі күнінде әріптестеріміз арнайы шығарылымды сіздерге әзірлейді. Сол себепті енді аптаның 5 күнде тікелей желіде болсақ, сенбі күні арнайы шығарымды тамашалай аласыздар. Жалпы келе жатқан мерекелердің қарсаңында да міндетті түрде тобыл таң бағдарламасы болсын, арнамызда болып жатқан кез келген бағдарлама аясында тамаша жаңалықтар болады. Міндетті түрде көріңіздер, тамашалаңыздар. Мерекелердің қарсаңында біз сіздерді де қуанта аламыз деген ойдамыз. Ну, что касается сегодняшнего эфира, то, как вы успели заметить, уже три блока они покинули нашу студию, поделились с вами важными, значимыми событиями. Действительно, вот уже в эти выходные, да, можно будет наблюдать за открытием нового футбольного сезона. Тобол-арена вас приглашает, в общем-то, поддержать первый матч. Он всегда ответственный, непредсказуемый и интересный. И я думаю, что ребята уже сами об этом сказали, они нуждаются в вашей поддержке. Поэтому всегда, конечно, можно посмотреть дома, как какую-то трансляцию, включить на YouTube-канале или еще где-то. Но живое общение, живая поддержка навсегда намного важнее. И давайте делаем так, чтобы в этот день стадион был полным.
Сонымен қатар жағымды жаңалықтарды бөлісуді тоқтатпаймыз. Күні ертең ақын, жазушы, драматург Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Ақылбек Шаяхметтің «Сенім» атты кітабының тұсаукесер болмақ. Барлықтарыңызды шақырамыз. Облыстық Толстой атындағы кітапханаға келіңіздер. Міндетті түрде дәл осы өнерме сусындаңыздар. Ақынның шығармашылық жайлы, өнер жолы жайлы тамаша ақпарат алу мүмкіндігі бар. Ну что касается сегодняшнего эфира, с вами эти два часа провел Багдат Тобулбай. Женде, менің әріптесі Маргарита Иванова. Қадырлы телекөрермендер, әрбір таң сайын қосына әрінасымен бір болыңыздар. Күндеріңіз сәтті жемісті өтсін. Әрбір үйдің төрінде қосына әрінасы қос олы болсын. Всем хорошего рабочего дня. До новых встреч на нашем телеканале. Мы на этом прощаемся. Оставляем вас с музыкальной композицией.
Уазам берге мұңайасын, Уазам берге қуанасын, Өзіңе жазған әнімді тыңда. Қарақат қара қара көзім, Сендегі ақыл сана сезім, Бәрі де бәрі әр қашанда мен үшін қымбат. Мұңайсам бірге мұңайасын, Қуансам бірге қуанасын, Өзіңе жазған әнімді тыңда.